Сәлем оқушылар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз 7 сынып физика сабағының БЖБ 2 нұсқасын талдайтын боламыз. Сонымен қатар БЖБ 1 нұсқасы және де басқа да сабақтардың БЖБ нұсқалары арнада бар. Кіріп қарасаңыздар болады. Ал 2 нұсқасын талдайық. Бізде 2 нұсқада 3 тапсырма берілген. 1 тапсырмаға тоқталып кетсек, мысалдарды қарастырып, механикалық энергияның сипаттамаларын сәйкестендіріңіз деген. Яғни бұл жерде 4 құбылыс берілген. Біз соны теңестіруіміз керек болады. Жалпы механикалық энергия дегеніміз ол екіге бөлінеді: кинетикалық энергия және потенциалдық энергия дегеніміз. Кинетикалық энергия дегеніміз ол белгілі бір дене қозғалыста болған жағдайда кинетикалық энергия ие болады. Ал дене белгілі бір биіктікте болатын болса, ол дене потенциалдық энергияға болады. Ал дене биіктікте және қозғалыста болатын болса, кинетикалық және потенциалдық энергияға ие болады. Ал енді талдап өтейік. 1 тапсырманың астында берілген балғамен шегені шаққанда дейді. Яғни балғамен шегені шаққанда ол балғаны төменге және жоғарыға бетіп көтеріліп соғылған кезде ол бізде кинетикалық әрі потенциалдық энергияға ие болады. Ол бізде Асы 3-пен теңестіреміз. Екінші сарқырамадан құлап аққан су дейді. В нұсқалығында біз бұл жерде потенциалдық энергиясы кеміп, кинетикалық энергиясы артады бұл жерде. Яғни ол жерде қозғалыс көбірек болады. Үшінші, яғни С нұсқалығында үй шатырының шетінде жатқан тас дейді. С нұсқалығында біз екімен теңестіреміз, яғни ол жерде потенциалдық энергия ие болады. Д нұсқалығы автокөлік жылдамдықпен қозғалуда дейді. Яғни қозғалыс барысында келе жатқан дене бұл кинетикалық энергияға ие болады. Осымен 1 тапсырмамыз аяқталды. Ал енді балалар 2 тапсырмаға өтейік. 2 тапсырмада бізде берілгені: көлемдері бірдей қорғасын қалайы жезден жасалған шарлар үстел үстінде бірдей биіктікте көтеріліп қойды дейді. Шарлардың потенциалдық энергияны салыстырып кему ретімен орналастырыңыз дейді. Қарасаңыздар, балалар, мына жерде қорғасын қалайы жез барлығы көрсетілген, яғни олардың барлығы бір биіктікте орналасқан, көлемдері бірдей. Бұларда айырмашылықтары, тығыздықтары берілген, яғни әртүрлі тығыздықтары. Сонымен біз потенциалдық энергиясын табайық, балалар. Міне балалар, мен 2 тапсырманың берілгенін жазып алдым. Көлеміміз бірдей, биіктігі бірдей, яғни тығыздықтары берілген. Қорғасын қалайы жездің. Бұл жерде бізде потенциалдық энергиясын табыңыздар деген. Бізде потенциалдық энергияның формуласы mgh, яғни бұл жерде бізде масса берілмеген. Массаның орнын біз тығыздықпен көлемді алатын боламыз, балалар. Енді қараңыздар, мына жерде массаның орнына біз тығыздықпен көлемді алатын болсақ, ρ v g h болады. Бірінші мен есептеймін қорғасында. Қорғасының тығыздығы бізде 11300, көбейтемін көлемге, көбейтілемін биіктікке, балалар. Сонда шығатын мәні 45,2 джоуль. Дәл осылай қалайыны жезді есептеп аламын. Сонымен бізде кему ретімен есептеген жағдайда жауабында қорғасын 45,2 джоуль, қалайы 29,2 джоуль, жез 34 джоульға тең болды. Кему ретімен жазатын болсақ, бірінші бізде ең төменгі мәніміз бізде қалайы, деген жез, қорғасын. Қорғасын ең жоғарғы мәнге ие. Қарасаңыздар, балалар, таблицасының астына таблицасы көрсетілген. Бірінші, екінші, үшінші, яғни кему ретімен жазыңыздар деген. Кему ретімен жазатын болсақ, бірінші бізде қалайы орналасты, екінші жез, үшінші қорғасын. Енді 3 тапсырма өтейік, балалар. 3 тапсырмада бізде массасы 400 грамм дене 36 км/сағат жылдамдықпен вертикал жоғары лақтырылды дейді. Ауаның кедергісі ескерілмейді. А нұсқасында біз табуымыз керек дененің лақтырылған мезеттегі кинетикалық энергиясын табуымыз керек. В нұсқасында ең жоғары нүктедегі потенциалдық энергиясын табуымыз керек. Сонымен қатар С нұсқасында ең үлкен көтерілу биіктігін табуымыз керек, балалар. Ал табайық. Балалар, мен 3 тапсырманың берілгенін жазып алдым. Бұл жерде бізде массасы берілген, жылдамдығы белгілі,
Енді бізге кинетикалық энергиясын табуымыз керек. Кинетикалық энергия бұл масса мен жылдамдықтың квадратының 2-ке бөлінгісі, иә. Сонымен енді бізде масса 0,4-ке тең. Көбейтемін, оның квадраты и бөлінген 2. Жауабым менде 20 джоульға тең болады. Екінші жағдайда бізде потенциалдық энергиясы мен кинетикалық энергиясы олар тең болады. Сонда бізде потенциалдық энергиямыз 20 джоульға тең. Үшіншісінде бізде H биіктікті табыңдар деген еді. Енді бұл жерде потенциалдық энергияның формуласымен H-ты тауып алатын боламыз. H-ты табатын болсақ, потенциалдық энергияны mg-ға бөлеміз. Сонда біздің потенциалдық энергиямыз жаңа бізде кинетикалық энергиямен тең болғандықтан, ол 20 джоульға тең. Массамыз бізде 0,4 көбейтеміз 10-ға, яғни 0,4-ті 10-ға көйтетін болсақ, бізде 4 болады. 24-ке бөлсек, бізде 5 метр болады. Яғни биіктігіміз 5 метрге тең болады, балалар. Міне, балалар, осымен біздің 7-ші сыныпқа арналған БЖБ нұсқалығын екінші нұсқасын біз талдадық бірге. Енді қарасаңыздар, алдағы уақытта басқа да сабақтардан БЖБ, ТЖБ нұсқалықтар шығатын болады. Арнаға кіріп қарасаңыздар болады. Менімен бірге үздік болыңыздар. Мен сіздерді арнадан көргеніме өте қуаныштымын. Сіздерге сәттілік. БЖБ, ТЖБ-дан 5 алуға тілектеспін. Келесі кездескенше сау болыңыздар.